Павлодар облысындағы кардиохирургиялық орталық қайта құрылғаннан кейін ұжым үшін де науқастар үшін де ыңғайсыздық туындамайды деп сендірді өңірдің денсаулық сақтау басқармасының өкілдері. Енді мекеме нөмірі 3-ші қалалық емхананың бөлімшесі болып есептеледі. Бұған дейін өңір кардиологтары емдеу мекемесі мәртебесінің өзгеруіне қарсы болып денсаулық сақтау министріне өтініш айтқан еді. Дәрігерлер орталық бөлімшеге айналған соң күрделі жүрек операциялары азайып, әсіресе балаларға операция жасауға мүмкіндік болмайды деп дабыл қаққан. Елжан Біртанов мәселе назардан тыс қалмайтынын айтып, арнайы комиссия құрылатынын хабарлаған. Ал жауапты мекеменің басшысы қаржыландыру мен жұмыс механизмінде өзгерістер болмайды деп сендірді. Я сразу хочу отмести такие вот тоже домыслы. Ұжымның қысқарат, жалақы азаят деген босаңғыме, тек кардиохирургиялық орталықтың директоры қысқартылады. Маман жұмыссыз қалмайды. Қайта құру нәтижесінде жалақы төлемі жүйесі өзгеріссіз қалады. Мамандар құқығының бұзылуына жол берілмейді. Қайта құру нәтижесінде медициналық мекеменің заңды мәртебесі ғана өзгертіледі.